Қасиетті кітапты өрттеу халықтар мен діндер арасындағы дұшпандықты қоздыратын вандализм. Сенат спикері Мәулен Әшімбаев әлемдік және дәстүрлі діндер съезі хатшылығының 21-ші отырысында осылай деді. Астанада өтіп жатқан жиында осы сынды әлемде өзекті талқыланып жатқан мәселелер қаралды. Оңғар Алпысбайұлы толықтырады. Қазақстан қашанда ынтымақтастық пен бейбітшілікті қолдайды. Осы ұстаныммен жаһанға танылған, ал әлемдегі геосаяси жағдай ушыққан сайын мәдениетаралық және дінаралық қақтығыстарды болдырмау күн тәртібіндегі ең өзекті мәселеге айналып келеді. Жиынға 22 елден 30-ға жуық делегация келген. Барлық дін лидерлерінің мүддесі бір: әлемді бейбітшілік пен тұрақтылыққа шақыру. Ал қазір жағдай күннен күнге ушығып барады. Жиында президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың үндеуі оқылды. Баршаңызды әлемдік және дәстүрлі діндер лидерлері съезі хатшылығының 21-ші отырысының ашылуымен шын жүректен құттықтаймын. Бұл бастама қысқа уақыт ішінде өзінің өзектілігін дәлелдеп, өркениетаралық диалогтың маңызды алаңына айналды. Форум діндер арасындағы достық пен келісімді нығайтуға, бүкіл адамзаттың өзекті мәселелерін шешуге және төзімділікті насихаттауға әрқашан өз үлесін қосып келеді. Кез келген дін және мәдениет өзгелерге зиянын тигізбеуі шарт, ал оның өкілдерін қасиетті кітаптарын қорлау вандализмнің белгісі, деді съез хатшылығының басшысы Мәулен Әшімбаев. Как отметил президент нашей страны. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблеясының 78-ші сессиясында Қазақстан дінаралық және конфессияаралық диалогты бейбітшілік мәдениетінің ажырамас элементтері екенін айтты. Қасиетті кітаптарға құрметсіздік таныту актілері болды. Оған алаңдаушылық білдіретінін де жеткізді. Бұл барып тұрған вандализм, халықаралық және дінаралық қарама-қайшылықты тудыруы мүмкін. Қазір дінді жамылып дүрбелең салатындар көп. Таяу шығыстағы тұрақсыздық соның айқын көрінісі. Осы мәселені ортаға салу үшін жиынға арнайы келгендер де бар. Таяу шығыста адамдарды айуандықпен өлтіріп, оны әлеуметтік желілерге жүктеп жатыр. Қарттар мен балаларды тұтқынға алды, ал өздерін мұсылманбыз деп жариялайды. Олар мұсылман емес, жай ғана дінді жамылған лаңкестер. Біз олармен барлығымыз бірге күресуіміз керек. Әрдің өз мәселесімен бөлік күрессе жеңіске жету мүмкін емес. Жай ғана насихат та жеткіліксіз. Сондықтан күш біріктіру заман талабына айналып бара жатыр, деді қатысушылар. Деструктивті діни ағым дейміз ғой, оның алдын алу үшін әрине заңды тетіктер қажет. Өйткені бұл біздің тұрақтылығымызға қауіп төндіретін болса, діни деструктив ағымның әрекеттері, онда әрине оны міндетті түрде заңмен алдын алуымыз керек. Әлемдік және дәстүрлі діндер лидерлері съезінің 2023-2033 жылдарға арналған даму тұжырымдамасы бүгін бекіді. Оның негізінде әлемдік дін өкілдері алдағы 10 жыл бойы бірлесіп жұмыс істемек. Оңғар Алпысбайұлы, Айдос Тұрғынов, Ботагөз Исланқызы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Астана.